Харасатсың сендер, малсыңдар ғой, натуральный мал. Мәшіне, ескі мәшінелерге экологиямен ұсталса 1.400.000 штраф саламыз дейді. Мәшінен конфискация жасаймыз, номерін алып аламыз, мүлдем жүргізбей тастаймыз дейді. Қайда жетіп бара жатырмыз? Қайда? Кім кінәлі осыған? Бүкіл мәшіне ескі болғанына. Біздің елімізде істелінеді деген жаңағы Киясы бар, Хендай бар. Бізде жасалатын мәшіне неге басқа елден алып бергеннен қарағанда қымбат? Первичка деген не ол? Первичка деген ешқай елде жоқ. Жай ғана дариғалардың қалтасына кетіп отыр. Утилизация деген утилизация. Басқа елдерде мәшінені болды, жарамсыз ретінде өзің бар утилизацияға өткізген кезде төлейсің. $100, $200. Біз сияқты орта есеппен алғанда 1,5 миллион емес. Одан да қымбат. Бірден алып алады ғой, бірақ утилизация жасалған мәшіне көрген жоқпын мен Қазақстанда. Сендерге қаңтар аз болды ма?